Армардақтағай назарланызды ақпарат айнасы бағдарламасы бүгін 30-шы жел 90 дейсен бүгінге арналған ақпараттар легместер таныстыратмен Арай Асанғыза. Қалакымның жаңа жылдық шыршасы өте жоғар денгеде өткізіліп, әлеметтік жағдай төмен отбасылардан шыққан оқушыларға концерттік бағдарлама ұйымдастырылып, түрлі сыйлықтар тарту етіліп, жүздеріне шаттық сыйлады. Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың сарабдал саясатының арқасында еліміз өзге елдерден озып дараланды. Қазіргі таңда мемлекетіміз қарыштап дамып келеді. Осындай бейбітшілік мекенде өмір сүріп жатқан қазақ елі үшін үлкен мақтан шәрине. Тәжаттанған қаламызда өркендеп өсіп алға жылжып, Қазақстанымыздың дамуына үлес қосуда. Мұның айғағы таяуда қалакімнің жаңа жылдық шыршасында айқын көрініс тапты. Ұйымдастырылған мерекелік шараға әлеуметтік жағдайы төмен отбасылардан шыққан 200 оқушы қатысып, ерекше деңгейде атап өтті. Құрметті кентаулықтар, қала қонақтары, енді мынау жаңа жыл келе жатыр, 2014 жыл, жылқы жылы. Бұл қазаққа жылқы деген қасиетті жануар, оны осы қазаққа өзіміздің ата-бабамызға қызмет жасаған жеті қазынаның ішіне кіретін тұлға, сондықтан мынау жаңа жыл жаңа табыс алып келсін. Енді 14 жыл біз көп үміт күтіп отырмыз осы жылдан. Мынау қаладағы үлкен бағдарлама моноқала бойынша күтілетін 4-5 жобамыз бар, жұмыс орнын ашылатын. Мынау экскаваторный зауытын соқтап тұрған ол жерде де жобалар ашылып жатыр. Жылдың ортасына да ол кісілер жаңа технологиямен жұмыс орнын ашылады деп отыр. Сондықтан бәріңізге табыс тілеймін осы жылы. Береке болсын отбасыларыңызда. Мынау өсіріп отқан ұл қыздарыңыз үлкен азамат болып, осы қаланың облысқа, республикаға, әлемге танымалы азамат болсын. Жүректеріңізде жылу кетпесін. Табыс тілеймін бәріңізге. Арасында бұл кеш балалар үшін үлкен қуаныш болғаны белгілі. Олардың балбұл жанған жүздерінен келешегіміздің жарқын, болашағымыздың үлкен үмітін ақтар буынның өсіп келе жатқандығы аңғартады. Ұйымдастырылған мерекелік шарада жиылған балалар үшін ертегі қойылымдары қойылып, ән мен би көрсетіліп, қала әкімі Бақытбек Шорабайұлынан сыйлықтар ұсынылып, жүздеріне үлкен қуаныш ұялатты. Қала әкімінің тарапынан көрсетіліп жатқан қамқорлық бала мен ата-анасы үшін баға жетпес қуанышты жайт болғаны рас. Мейірімді жүздерінен шаттық нұры оларды шабыттандыра түсті. Бірі ән салса, бірі жыр жауһарлардан шашу шашты. Міне тағы келіп жаңа бір жыл балалар, басталмаған күнделік қойылмаған бағалар. Жаңа жыл жаңа әдет тербелуі, жаңа жыл ағарманның көрленуі, жаңа жыл партадағы лүпілдеген кішкентай шәкірттердің ержетуі, жаңа жыл туған елдің даналығы, жаңа жыл даласы дала гүлі, жаңа жыл тұнық көзі тыныштықты, жаңа жыл ұлақының жіркемесі. Келді міне жаңа жыл аппақ болып, ән болып, жұмбақ болып, тақпақ болып, ауламызда тұсына қонып жатыр. Аяз болып, мұз болып, қатқақ болып, жүздеріне қуаныш нұрын тіккен, балбұл жанған беттерінен аяз өпкен. Айналайын, қалайық, қарсы алыңдар, жаңа жылды асырап көптен күткен. Ақырауға малынған сақалда мұртыда, аяз ата сағынған сәлем беріп жұртына, безендіріп шыршаны, жыл қуанты башаны, той маскарат басталды, аяз оны басқарды. Бүгін сізге жырдан алқа тағайын, шат күлкіге толы болсын маңайын. Көргендер де көрмегенде арманда жаңа жылын құтты болсын ағайын. Зеңгір көкте жұлдыз болып жанайын, ай жүзінде айшықтанып арайын. Шат жанға шуақ, бойға қуат әкелген жаңа жылын құтты болсын ағайын. Жаңа жырда жаңа жыр, жасыл шырша жанында жадырап бар бала жыр. Тамаша, тамаша, шыршамыз тұр жараса, басында әсем жұлдызы, көз тоймайды қараса. Жаңа жыл, жаңа жыл, жаңа жырда жаңа жыр, жасыл шырша жанында жадырап бар бала жыр. Жаңа жылдық шыршаны айнала ән салған бүлдіршіндер жаңа жылдың басты кейіпкерлері саналатын Аяз ата мен Ақшақарға өнер көрсетіп балғындар сыйлықтарға ие болды. Бұл ретте тәрбие мен білім нәрімен сусындап жатқан оқушылардың саналы азамат болуында үлес қосқан мұғалімдер мен ата-ананың қуанышында шек жоқ. Олардың тілегі бір арманы. Құрметті кентаулықтар,
Мінекі, ескі жылда кетіп, жаңы жылда келе жатырып, құда қаласа, мінекі, жылқы жылы бәріңізге құт береке әкелсін. Келе жатқан жаңы жылдарыңыз әр семьяда, әр үйге шат күлкі әкелсін. Құрметті ата-аналар, қала тұрғындары, келе жатқан жаңа жылы құтты болсын, дәулетті берекелі болсын. Жылқы қандай жүйрік болса, бәріміздің отбасымыз сондай жүйрікті болсын, балаларымыз өсіп өнсін, немерелеріміз өсіп өнсін, солардың қызығын көріп, солардың арқасында біз де күліп ойнап жүре берейік. Осылайша өткізілген жаңа жылдық шырша аясында барлығының тілегі бір арнаға тоғысып, шат көңілде атап өтті. Аяз атада келер жылға жақсылықтарын жеткізіп, еліміздің амандығына тілектестік білдіріп, баршасын жаңа жыл мерекесімен құттықтады. 2014 жыл барлықтарыңыздың отбасыларыңызға тек қана бақыт, қуаныш, шаттық алып келсін. Дендеріңіз сау болсын. Ешқашан ауырмаңыздар. Кентау қаласы дамып келе жатыр. Біз барлық мемлекеттерді дүние жүзін аралаймыз. Бірақ Кентау қаласы ерекше әдемі екен. Барлық оқушыларға, ата-аналарға және Кентау қаласының әкімшілігіне көп-көп рахмет. Жаңа жылда жаңа табыстарға жетейік. Неке 2013 жыл жылан жылы сахна төріне келіп, төрімізге қадам басқалы жатқан жылқы жылына жылылығын сыйлап, тың табыстардың, жақсылықтардың жалғасуына ниет білдіріп, бүлдіршіндердің бала көңіліне шаттық сыйлады. Бұл ретте біздің де тілегіміз мұндағы баршасына арналып жатты. Бүгін қала әкімінің жаңа жылдық мерекесі өтіп жатыр. Мұнда әлеуметтік жағдайы төмен отбасылардың 200-ге жуық оқушы қатысып, бар өнерлерін ортаға салуда. Бізде осы мереке қарсаңында елімізде амандық, жұртымыз тыныштық болсын деп тілейміз. Әрбір жанұяда ырыспен бақыт тарап, береке болсын. Осы жылқы жылы бізге тек ынтымақ пен бірлік алып келсін. Баршаңызды келе жатқан жаңа жыл мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Жаңа жылдарыңыз құтты болсын.